Мұқағали Мақатаев «Аққулар ұйықтағанда». Өзенде жоқ сыймаған арнасына, жылғада жоқ далымен жалғасуға. Таста тұнған жаңбырдың тамшысындай, қалай біткен мына көл тау басына. Мөлдірейді, қарайды қарға шыңға, жалғыздықтан жамандық бар ма сірә? Қанша ғасыр өтті екен, қанша заман, қанша ұрпақ кетті екен, қанша мадам, қанша шырша өсті екен, құлады екен, жетім көлге қараудан шаршамаған. Жетім көлден су ішкен қанша марал, қанша киік қалды екен сай-салада, қанатынан үзіліп ән самалы, қанша аққу кетті екен аңсаған ән. Ортаймаған жетім көл толмағанда, болған өмір ұқсайды болмағанға. Сызатта жоқ, бетінде сызық та жоқ, айдынына аққуы қонбаған ба. Қызғыштары қиқулап қорғағанда, сорлағанға ұқсайды сорлағанға. Шүрегелер айдынын қорлағанда, көк құтандар қанатын қомдағанда. Беу дүние-ай, аққулар оралғанда, айдын көлдің иесі жол алғанда. Жетісіп бір жетім көл қалушы еді-ау, тынушы еді-ау, теңселген қара орманда. Таянғанда аққулар қонарманға, басушы еді-ау байызын бар арманда. Қанатынан аққудың балапандап, ән ұшатын сымпылдап таң атарда. Сүйінші бер дегендей бір толықсып, сыбырлайтын жетім көл алатауға. Сына қалып, бұлбұл да жағаталда, қарай тұғын айдынға ағотауға. Тау мен күннің арасы таянғанда, таудың басалаумен боялғанда. Тірлетін таудағы бар тіршілік, қанатынан аққудың оянған ба. Көмейінде тәттіні былай қалып, жағаталда жас бұлбұл тұр ойланып. Жетті аққулар, түгендеп жетім көлін, жағалауда ұшып жүр шыр айналып. Бірден көлге қонбайды құлай барып, сондай тұғын аққулар, сондай тұғын. Асығыстық оларда болмай тұғын. Қомағай көк құтандар секілденіп, жалп беріп, жағаға кеп қонбай тұғын. Сондай тұғын, аққулар сондай тұғын, ақ мүсін айдынға кеп орнай тұғын. Әлделеп ақ төсінде бермей тыным, ақ айдын ақ мүсінін тербей тұғын. Бұл көлге мылтық алған саятшы емес, тірі жан аяқ басып келмей тұғын. Аққулар аман есен қайтқанынша суына жетім көлдің шөлдей тұғын. Ұрпақтан ұрпақ алып жалықпастан, сондай бір дәстүр барда қалыптасқан. Заманнан заман өткен жаңарған жұрт, аққуын айдын көлдің налытпастан, дәстүрін аттамаған анық басқан. Сондай бір дәстүр барды жарықша ашқан, бір ұрпаққа алып қашқан. Қайсы бір қиын қыстау ай күндері де шойылтып түссе дағы қайғым белге. Алаңсыз аққуымды атпасын деп, жатқа да дастарханды жайдым төрге. Аққулар ұйықтағанда айдын көлде, оралмады аққулар осы маңға. Жылдар өтті байғұстар шошыған ба. Жетім көл жетімсіреп қала берді, арман-ай аққуымен қосылар ма. Бала жатыр төсекте албыраған, әке жатыр еденде қалжыраған. Түн күзетіп ана отыр қос жанары, шарасыздан шаршаған жаудыраған. Түні мынау, тамыздың маужыраған, таңы анау, шымылдық салбыраған. Биік барып жарылған жер бетінен, сол байырғы жетім көл келбетімен. Айдынында аққулар ұйықтап жатыр, сайдан соққан самалмен тербетілген. Жер бетінде тыныштық, көл бетінде қауышыпты қара орман көлде түнде. Бала жатыр төсекте күйіп жанып, баласының ана отыр күйін бағып. Қайдағы бір қатыгез сұрқай ойлар, миын қарып барады, миын қарып. Сарқытындай өлімнің қалған қарға, екеу болса дүние-ай арман бар ма. Аракідік назарын аударады, төрт бүктеліп еденде қалған жарға. Қауіп төніп түндерге, таңдарға да, үн шығармай іш құса зарлаудана. Мана күндіз тауып шал не деп кетті, әлде өтірік, әлде шын демеп кетті. Аққу менен баланы аластаңдар, дейді дағы, жаймен жөнеп кетті. Тұрсаңшы таяу қалды таң атуға, неткен жансың санасыз жаратылған. Манағы тәуіп шалдың айтқан сөзі ұмытылып кетті ме санатыңнан. Айналайын аққудың қанатынан,
қайтеміз, ол да адамға бола туған. Жетім көлге барып қайт, таң жамылып, таң атқанша қалайда тауға ілік. Біреулердің көзіне түсіп қалып, дүрліктірме жұртыңды салма бүлік. Кім білсін, мүмкін бәрі жалған үміт. Апырай, қалай барам, атармын аққу құсты қалай ғана. Айдынның аққулары ұйықтағанда, өрген мал, өскен шырша абайлаған. Барлығы қасиетке қарайлаған, оғатам қасиетке қалай ғана. Бармаймын, бара алмаймын, қалай барам. Адуынды Жанекен алған жары, жалғыз ұлдан артық па жалған бәрі. Балам өлсе бақыттың керегіне, топан су басып кетсін қалғандарым. Перден сұрап несіне армандадың, құрысы нонсыз сенің жанған бағың. Мылтықты әкел, атты ерте, жалған бәрі. Оятып дүниені дел салғылып, тамыздың таңда атты тамсандырып. Сай-сайдан бошалаған бозалатаң, таудағы тіршілікке ән салдырып. Еміндіріп еріксіз қарсы алдырып, бұлбұлға дүние жар салдырып. Тамыздың таңда атты тамсандырып, қасқа таң бұлбұл үні көл бетінде. Аққулар ұйықтап жатыр тербетіле. Бас бағып жағада отыр жалғыз ана, таңданып тәкаппар құс келбетіне. Тығып ап тұмсықтарын мамығына, айдын төсек аспанды жамылуда. Арша, шырша, жартастар жағадағы, сұғынып бәрі көлге табынуда. Ала сұрып, қан ойнап тамырында, ана жүректі пыршып қабынуда. Не қыларын біле алмай жабығуда. Асқар белден күн нұры шашырады. Шашырап, ол да көлге бас ұрады. Құс аппақ, айдын аппақ, нұр да аппақ. Аппақ нұрға қосылады. Көл көкке, көк көлге кеп асылады. Ұйқы аққулардың ашылады. Сұлулыққа сұқтанып қашып әлі, ана жүрек солқ етіп басылады. Қызғанып қызғыш байғұс шырайын алды. Абыржып ана көңіл мың ойланды. Ғазиздің көзінде емес көңілінде, айдын көл астан кестен лайланды. Дәстүр ырым жаймен құдай қалды, жалғыз ұлдан басқасы былай қалды. Айдынның аққуының орнынан көргендей көзі түніп құмайларды. Аққулар, аққу мойын сүмбе қанат, алаңсыз тарануда күнге қарап. Айдынның еркелері білмей тұрмын, етермін тағдырыңды кімге аманат. Жаны сұлу, ағеркем, ары сұлу, бір мамығы майысса ауырсынып, тарақ етіп тұмсығын тарайды кеп, тарайды қауырсынын. Кім тұрса да бір түйір ауырсынып, жаны сұлу, ағеркем, ары сұлу, ақ қанатын сабалап, асыр салып, бірдей суға сүңгейді, басын малып. Ойнасыншы, ойнасын ерке құстар, тыныштығын олардың қашырмалық. Мерген отыр жағада, ей ақша бұлт, жаулығымен оларды жасыр барып, бас бағады шыршаның қалқасынан, қаруынан қолыңды қан сасыған. Ал аққулар тарануда, сусып түсіп су моншақ арқасынан, қарайды ана шыршаның қалқасынан. Сірә сорлы жоқ шығар менен өткен, құлынымның қасынан неге кеткен. Ошақ қасы отбасы көрмеппін ғой, дүние-ау, сен осындай кереметпен. Ана отыр озбыр ойлар қамалауда, әлдекім табалауда. Аққулар ақ айдынды қалдырды да, тартты кеп ана отырған жағалауға. Шошымай шолжаң өскен батырларың, ана отырған шыршаға жақындады. Көз тұнған бейбағың топ аққуға білмей қалды мылтықтың атылғанын. Түн ақыл жарым, білмей отыр жаңағы тыныштықтың сүт ұйыған тегешін сыпырғанын. Ию-қию көл маңы астан кестен, жер айналып тау құлап аспан көшкен. Жаңғырғып жар салып жартаста тұр, жетім көлдің қайғысын бастан кешкен. Көріп, біліп, таныпты тастарда естен, алып аспан астына сыя алмай бір. Айдын көлін аққулар қия алмай жүр. Мөлдіреген жетім көл көкке қарап, мөлтілдеген көз жасын тия алмай жүр. Айдын көлін аққулар қия алмай жүр. Сан айналып сұңқылдап ұшты дағы, сапар жолға мелгісіз түсті дағы. Бетін түзеп батысқа бағыт алып, қарғыс атқан мекеннен күсті бәрі. Тау жаңғыртып, тамаша құстың әні, қош айтысып көлменен ұшты бәрі.
Көл бетіндей көлбеңдеп жаралы аққу ұша алмайды, ұшпақ боп күш қылады. Сыңар қанат сынық құс байлаулда тұр, тағы бір айдында жайрап жатыр. Қанарлас қалқыған мамығымен жетім көлдің толқыны ойнап жатыр. Қасиетке оқ атып жойған пақыр, қалай алып кетерін біле алмастан сүле сопа жағада ойлауда құр. Жетім көлден сән кетті манат тұнған, аққу кетті ән кетті қанатыңда. Асқар таулардан асып бәрі, шың құздардың үн қалды қабатында. Аққу әні естілмей қалатын ба? Жетім көлдің басында жылқы жатқан, дөңге шығып қарт тұрған жылқы баққан. Апырай, бұл кім болды таң сәріде, көргенсіз көл басында мылтық атқан. Құстардың зәре құтын шырқыратқан, неғылған қаны безер құлқығатқан. Мылтықты атарлықтай көлге келіп, апырай, жоқ еді ғой елде желік. Мылтық даусы, құстардың шулағаны, шыдам алды қарттың бермеді ерік. Бұл маңның адам емес сірадағы, білейін табайында бір амалын. Қаруы бар кәззапқа құрықпенен, ұмтылса қалай қайрат қыла аламын. Жөн болар алыс тұрып сұрағаным, аққу үркіп батысқа бет түзеген, қамшы баста атына шыдамады. Алыс тұрып ақырды қыр басынан. Берекесін бұл жердің кім қашырған, өңім бе түсім бе деп таңданады. Көз алмай орамалды ұрғашыдан, көз алмай сүле сопа толғасынан. Ей, кімсің, тіресің бе, жаның бар ма? Аққуды неге атасың, арың бар ма? Тастағын қаруыңды келгін бері кеудеңде жаның барда. Байғұс әйел үн-түнсіз жылап тұрды. Қарттың үні мең-зең ғып құлаққа ұрды. Қолындағы мылтығын құлаштап кеп, бөгелмей жетім көлге лақтырды. Қартқа қарай ақырын аяңдады. Қарусызға қарт келді аянбады. Көзінен жас, көңілінен зар төгіліп, болған жайтты келіні баяндады. Әй балам, болмады ғой, қасиет кетті көлден сорлады ғой. Тәуіптің айтқанның бәрі өтірік, атқа мін, ауылға қайт, олжаны қой. Мін атқа қайт, ауылға тағат қылда, білмеймін, сораттың ба, бағаттың ба. Аққуға кезенерде ырым жасап, тым құрыса саусағыңды қанаттың ба. Әлек боп арпалысып сорғайғымен, жоғата жасамадым ондайды мен. Жасымнан естігенім бартын еді, әйтеуір аққу атқан оңбайды деп. Солай аманат бір құдайға, қайдағы түседі құрғыр ойға. Ат басын шұғыл бұрып тайып тұрды, қарт тастап нелер сұмдық сырды бойға. Бәрі ұмыт, бақтың байлығыңда, күлкі шаттық күйзелткен қайғы мұңда. Жетім көл жетімсіреп қалып қойды, бір өлі, бір тірі аққу айдынында. Бар өмірден көңілі шайлығуда, байғұс ана еркінен айырылуда. Әлденеден сұм жүрек сескенеді, ара күдік әлдене ес береді. Табиғаттың таудың да аққудың да байғұсқа болмай қалды еш керегі. Келеді ана сезбейді ештеңені, бай ұмыт, әлсіз жатқан балада ұмыт. Қайтқан құстай алыстап барады үміт. Көліменен қоштасқан аққу үні құлағына келеді ара кідік. Өмір емес өмірі қорыштайған, байғұс ана тірліктен қалас қалған. Келеді ана қарабет қарақшыдай, ел мен жерден бір жолы аласталған. Аппақ нұрды көре алмай ағаспаннан, түп-түнекте бейне бір адасқан жан. Абыр-сабыр үй маңы дүрбелеңді, алғаш ана абыржып білмегенді. Ат үстінен түсе алмай қатып қалды, мелшиіп білмей тіл үндегенді. Білмейді қайда келді, кімге келді, бөң бе түс пе әйтеуір таласуда, өліменен тірінің арасында. Отырғандай жетім көл жағасында, аққу жатыр көзінің шарасында. Аунап түсіп атынан үйіне енді, есіне алып ерінде баласында. Өліп жатқан ұлына қарасында, қалсын ана жетім көл жағасында. Өлі менен тірінің арасында, аппақ нұрмен шомылтып айналаны, ақ сәулемен айдының ойнағаны. Көз алдында құлақтан кетер емес, таңда бұлбұл тамылжып сайрағаны. Көз алдында аққудың жайрағаны. Сыңар қанат сынық құз жаралы аққу, өлі аққудан кет алмай айналады. Ақ төсек, аппақ айдын, аққу бала, жаралы аққу секілді жаттың бана. Мына жатқан жетім көл мына аққуды өз қолымен өлтірдім, аттым жаңа. Жоқ, мен емес, мен атпадым, кешіре гөр жаратқаным. Ғазиз ана ербеңдеп екі қолы жиылған жұртқа қарап алақтады. Күледі бірде жылап зарланады,
көкке қарап бекерге қарманады. Бірде үнсіз мелшиіп тыңдайды, құлағында аққудың арман әні. Алдымен жұрт үн-түнсіз таңданады, қыбыр-сыбыр артынан жалғанады. Бірде ана көкке жайып алақанын, қазір ботам мінекей таң атады. Қазір ботам аққумен ұшықтаймын, жазыласың құлыным балапаным. Қасиет, о қасірет, осындай мен, сорымның қалыңдығы шашымдай мен. Қасиет, қасиеттер ұшып кетті, қасірет қасымдағы досымдай мен. Қасиет, қасірет, қасірет, қасиет. Сол кеткеннен мол кеттім, оралмадым. Жерді аңсаймын, жалғыз ақ сол арманым. Қиын екен қимасың екі бірдей, көз алдында ғайып боп жоғалғаны. Көрдің бе бір-біріне дөп келуін, бір қырсықпен шектелуін. Баламай, мына өмір дарияның, білмейсің қайда екенін өткерінің. Аққулар, аңыз көп қой олар жайлы, көзіңмен көргеніңдей бола алмайды. Тек қана тыныштықта ұйықтайды олар, шошырса екінші рет оралмайды. Орнында екен жетім көл жоғалмапты, ортаймапты немесе толалмапты. Жағалауын жауыпты жасыл жалбыз, қасиетті аққулар оралмапты.